Сіздер телеарна көрермендері, сіздер мен Қозыбаев университеті және оның парасат бағдарламасы. Эфир тізгінде мен Құдабай Назерке. Берлинген уақытта мен сіздерді университетіміздің маңызды да қызықты жаңалықтарымен, ішкі тыныс тіршілігімен таныстыратын боламын. Арнадан алыстамаңыздар. Өңірге Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов келді. Ол іс сапары барысында Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетіне соқты. Мұнда ол салынып жатқан 11 қабаттан тұратын жаңа корпустың құрылыс барысымен танысты. Болашақта мұнда инженерлік, агротехнологиялық және медициналық факультеттер ашылып, заман талабына сәйкес 70 зертхана болады. Осылайша студенттер соңғы үлгідегі озық құрал-жабдықтарды пайдалана отырып, теориялық білімдерін шыңдай алады. До момента завершения строительства здесь будет демонстрационная зона расположена, чтобы уже могли весной, летом уже приходить смотреть примерно, как это будет выглядеть, пока строительство не закончится. Ну, получается у нас 1 сентября, да, срок ориентировочный? Мы думаем, что даже расположение мы можем даже, может быть, чуть раньше даже начнем. Айта кетейік, Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университеті мен Ақшыстың Аризона университеті арасында әріптестік туралы меморандум жасалған. Енді келешекте студенттер халықаралық жоба аясында бірден қос диплом ала алады. Сондай-ақ Қозыбаев университетінің ректоры Ерван Шуванов Асхат Қанатұлына медицина мамандығына оқуға түсемін дейтін жастардың қатары артып келе жатқандығын, облыста медицина қызметкерлері арасында тапшылық мәселесі біртіндеп шешіліп жатқандығын айтты. Маңызды ақпараттар алдық және сол бойынша бүгінгі күні әрине білім беру бағдарламаларын өзгертуге, жаңғыртуға біз әрине үлкен үлес қосамыз. Университетімізде біздің білім беру бағдарламаларының мазмұнына ерекше көңіл аударамыз. Бүгінгі қоғамның тынысына, қоғамның қажеттілігіне сай, мысалы жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру, көшбасшылықты дамыту, кәсіпкерлік негіздерін беру деген сияқты пәндер көптеп енгізілген, сонымен қоса инклюзивті білім беру деге тьюторлық деген сияқты пәндер де енгізілген. Бұл өте қажетті, маңызды пәндер деп айтамыз. Кейін еліміздің бас ұстазы жоғары оқу орнының профессорлық оқытушылық құрамымен кездесті. Жиын барысында университеттің даму жоспары талқыға салынды. Сонымен қатар Асхат Аймағамбетов Петропавлдағы орта білім беретін мекемелерді аралап, ұстаздар қауымымен жүздесті. Университетіміздің үлкен ұжымының көп бөлігі нәзік жандылар болғаны көңіл қуантады. Білім ордамыздағы арулардың жасап жатқан жұмысы зор. Біз сіздердің осы еңбектеріңізді қашанда жоғары бағалаймыз және алдарыңызда бас иеміз. Праздник 8 марта у нас в университете это наш традиционный. 8 наурыз біздің университетте дәстүрлі көктем мерекесі. Біздің оқытушылар мен ұжымның көп бөлігі әйелдер. Осы мерекеге орай әр факультеттен көптеген студенттер атсалысып жатыр. Олар музыка пәндер кафедрасының студенттері, Жігіт Сұлтан жүлдегерлері. Біздің студенттер шет-шетінен өнерлі. Бұны бүгінгі мерекеде әртүрлі тілдегі тамаша әндерден байқауға болады. Барлық студенттерге рахмет. Мерекелеріңізбен. Сұлулық пен нәзіктікті, қажыр мен қайсарлықты бір бойына жинаған арулардың мейрамы күлімдеген көктеммен қатар келеді. Бұл мейрамның көктеммен қатар келу себебі ана өмірдің алтын діңгегі, бар адамзатқа өмір сыйлаушы. Ал көктемде табиғат ана қайта құлпырып, айналасына шуақ шашады. Дегенмен бұл мейрамның пайда болуы ғасырлар қойнауында жатқан тарих. Осы бүгінгі 8-ші наурыз мерекесіне қатар мен осы барлық әйелдерді халықаралық әйелдер қауымын осы мерекемен құттықтағым келіп отыр. Барлық әйелдерге осы өмірдің гүлі, барлығына осы өмірлеріне тек қана жақсылық болсын, ешқашан ауырмасын, арамызда осы құлпырып, гүлдей құлпырып, яғни жүре беруіне тілектеспін. Сол себепті барлықтарыңызға рахмет айтамын. Бүгінгі концерт осы барлық әйелдер қауымына арналады. Жақсылықтың нышанындай, жанын сүйген адамның жып-жылы құшағындай, сап алтындай тазалығы мен сұлулығын беретін, жайма шуақ сәулелерін төгетін, көңілдерге қуаныш себетін көгілдір көктемнің алғашқы мерекесі 8-ші наурыз.
Сегодня прекрасный, замечательный весенний праздник. Бүгін келіп жеткен 8-ші наурыз тамаша мереке. Барлық әріптестерімді, қыздарды, әйелдер қауымын осы мерекемен құттықтағым келеді. Ең алдымен барша қызғалдақтарға денсаулық тілеймін. Әйелдер қауымы тек осы күні ғана емес, барлық күндері мерекеге лайықты. Мерекелеріңізбен. Сіздер бір отбасын емес, бүкіл әлемді аялы алақандарыңызбен тербете алатын. Адамзат баласының ары, рухы, жігерсіздер. Тәуелсіз Қазақстандағы бейбіт тірлік пен бірліктің, жарқын болашаққа деген сенімнің, ізгілік пен мейірімділіктің ұйтқысы да өздеріңіз. Көктем мерекелеріңізбен тағы да бір мәрте құттықтай отырып, дендеріңізге саулық, шаңырақтарыңызға шаттық, ұрыс, құт тілейміз. Әр таңдарыңыз арайлап атып, күндеріңіз нұрға толсын. Қоғамдық даму және ақпарат орталығы коммуналдық мемлекеттің мекемесінің рухани жаңғыру бөлімі және Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетінің журналистика кафедрасы бірлесе өткізген шара халықаралық әйелдер күніне арналды. Айкерім 2022 атты қыздар байқауының арқалаған жүгі қазіргі аруларымыздың бойынан адамгершіліктің, әсемдіктің, өнерпаздықтың, сымбаттылықтың нышандарын көру және насихаттау болды. Байқау сынына журналистика кафедрасының ару қыздары түсті. Мы проводим традиционный для кафедры журналистика конкурс. Журналистика кафедрасы дәстүрлі түрде қыз сыны байқауын өткізді. Байқау ұжымның ынтымақтастығы нығайта түседі. Осындай сын сағатта студенттер өздерінің талабы мен талантын аша түсуге мүмкіндік алады. Сын сағатты 4 кезеңнен құралып, өздерін таныстыру рәсімінен бастаған конкурсаттар одан әрі өнерлерін, білімдерін және сән үлгісін көрсетіп, жеңіс әділдігін қазылар алқасының бағалауына ұсынды. Анаға сағыныш монологын оқыған Дариға Қуаныштың әртістік талабы жоғары бағаланса, Лаура Рагимова мен Айсылу Ханаттың қолөнер мен сурет өнеріне жақындықтары ерекше ілтипатқа бөлендірді. Арулардың білімі мен білігі рухани жаңғыру бөлімінің арнайы дайындап әкелген сұрақтарымен ширатылды. Рухы биік азамат қалыптастыру, осыған орай өзіміздің нәзік жанды қыздарымыздың үлесі өте зор деп санаймын. Студенттерге көп алғысымды білдіремін, және де осындай жақсы іс-шаралар алдағы уақытта көбірек өтсекен деген тілекте істемін. Қазылар алқасының қатысушылардың тіл көркемдігін, сахнада өзін-өзі ұстауын, сырт сымбатын, өнерін, тапқырлығын назарға ұстап, өз шешімдерін шығарды. Бас жүлдені Айсылу Ханат жеңіп алса, екінші және үшінші орын тұғырына Лаура Рагимова мен Дариға Қуаныш орнықты. Негізі біздің Қызылжар өңірінде көктем кеш келеді ғой, қазір қыс мезгілі, бірақ дегенмен көктемнің көңіл күйі байқалады. Бүгін керемет біздің журналистика кафедрасында керемет кеш өтті. Өнер көрсеткен үш қызымызды ұнады. Мынау сұлулығы, білімі, деңгейі, ізденісі жалпы. Сондықтан біз мынау әділ қазылар алқасы жақсы бағалады деп ойлаймын. Дұрыс бағалады. Жалпы бізде журналистика кафедрасына талантты жастар өте көп. Сондықтан осы сәтті пайдаланып мен барлық аналарды, әріптестерімізді Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтағым келеді тағы. Арма екран алдында көзқарасты көрермін. Ұрпақ қамын ойлап, шәкірт тәрбиелеуде ұлттық құндылықтарды насихаттаумен қоса өнегелі істерде көзге түсіп көпшіліктің ықыласына бөленіп жүрген облысымыздың белсенді азаматы Байымбет Қойдалы мен сырлы сұхбатта шақырып отырмыз. Қош келдіңіз аға. Алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге рахмет. Еліміздегі жағдай қазіргі таңда ешкімге құпия емес. Осы күні халық жұмыла көтеріліп, өзара сербесіп, бір-біріне көмек қолын созып жатыр. Сонымен қоса журналистер, блогерлер және өнер адамдары мұрындық болып, бірталай іс атқарылып жатыр. Облысымызда да қоғам белсенділері осы істерге шама шарқынша көмек қолдарын созып жатыр, бірақ десе де оны бірі білмейді. Соның бірі, мысалы өзіңіз осындай игі бастамаларға орындық болып, өз әліңізше көмектесіп жатсыз.
Соған қарағанда көмекке мұқтаж жандар көп па қалай? Ең алдымен сырлы сұхбатқа шақырғандарыңызға рахмет. Жалпы сұрағыңыз қазіргі таңда өте кең ауқымға ие. Қазақстанда жалпы өзіміздің солтүстік Қазақстан өңірінде сондай көмекке мұқтаж, жағдайы ауыр отбасылар көп деп айтса болады. Баспаналары жоқ, жағдайы өте ауыр отбасылар бар. Қазіргі таңда біз мына Харекет қайырымдылық қорын еріктісі болғасын, осы өңіріміздегі сондай отбасыларды қарап, іздеп, солармен танысып жүрміз. Одан бөлек те басқа іс-шаралар енді шамамыз жеткенше істеуге тырысамыз. Енді бұл қайырымдылық істер біздің бір әр адам негізі істейтін нәрсе ғой. Бұл бізге бір ата-бабамыздан келе жатқан, өзіміз көріп жүрген нәрселеріміз. Кішкентай кезімізден бір отбасыға мысалы ауыр жағдай туса, жандағы көршілер келіп, болмаса ауылдастар келіп, барлығы көмектесіп, қол ұшын созып атады. Біз де соны көріп, қазіргі таңда енді қолымыз келгенше, шамамыз жеткенше қолдан келген жасауға тырысамыз. Өзіміздегі арттан келе жатқан інілеріміз, бауырларымыз бізге қарап ертең үлгі алады. Сол біздің істеп жатқан ісімізді көрсін деген сияқты осындай қолымыздан келгенше істер істеп жатырмыз. Жылына қанша адамға қандай мөлшерде қайырымдылық жасалады? Айтып беріңіз. Жалпы әр жыл сайын сондай бір нақты тізім жасамаймыз енді кімге қанша көмек жасап жатырмыз деген. Бірақ мына Харекет туралы айтатын болсақ, бұл қордың ашылғанына шамамен 4 жылдай болды. 4 жылдың ішінде бұл қор 569 баспана сыйға тартқан болатын. Бұл 569 баспананың ішінде басым көпшілігі көп балалы отбасылар, 5 баласы бар, 6 баласы бар, жалғыз басты аналар, жаңағы 5-6 баланың ішінде 2-3 мүгедек деген сияқты сондай жағдайы өте ауыр отбасылар. Сол отбасыларға жаңағы 4 жылдың ішінде 569 баспана берді. Біздің солтүстік Қазақстан облысы бойынша шамамен 10 шақты үй берілді. Міне жақында ғана өзіміздің Береке шағын ауданында біз 6 баласы бар бір жалғыз басты анаға пәтерін, үйдің күлін табыстадық. Бұл анамыздың ең үлкен жаңағы үлкені 17 жаста, бірақ жағдайы енді екінші топтағы мүгедек. Ең кішкентай баласы қателеспесем 3 жаста, кішкентай сәби. Сол анамыз жұмыс істемейді, тек қана жаңа үкіметтің беретін ақшасымен күн көріп жатыр. Өзі 40 мыңға пәтер жалдап тұрады екен. Міне сол отбасыға жақында ғана үйдің кілтін табыстаған болатынбыз. Жалпы одан да бөлек, мысалы Харекетпен үй табыстайтын болсақ, одан бөлек мысалы көмірге, болмаса жаңа мектепке баратын кезде отбасыларға көмек сияқты әртүрлі көмектер істейміз. Негізі көп адамдар қайырымды істер істегісі келеді. Жалпы соларды бір бастайтын, кеттік деген сияқты бір дем беретін бір адам болса, жалпы көбісі енді кетер емес қайырымдылықтан. Сол сияқты енді бізді шамамыз жеткенше енді біреу көрсін деп істемейміз оны. Осындай бір басқаларға айтып мұрындық болуға тырысамыз. Мысалы жақында ғана бір статусқа енді әлеуметтік желіде осындай отбасыға үй бердік, бірақ үйдің көмірі жоқ деген сияқты статус қойдық. Сосын көмірге енді шамамыз жеткенше кім қаншадан жиналады деген бір статус қойдық. Сол бір күннің ішінде шамамен бір 55 мың көлемінде ақша жиналып қалды. Бұл жаңағы өзіміз студенттер бар, барлығы бір жасөспірімдер бар, мұғалімдер бар, оқушылар барлығы аз-аздан ақшасын беріп жатыр. Бұл бір әрқайсы енді мәселе ақшасында емес, шын ниетінде берген ниетінде ғой. Соған біз жаңағы көмірін алып бердік. Бұл жаңағы біздің халқымыздың қандай іс болсын осылай жұмыла көтеріп, әр отбасыға көмек көрсете алатын бір деңгей. Жалпы болашақта да жаңағы 10 отбасы бердік дедік қой, әрі қарай одан да көбірек отбасыға береміз деген жоспарлар бар. Байымбет Құбайдолла қоры бар ма? Не болмаса мақсат аты қандай? Бұндай енді қор жоқ, ойда да жоқ жалпы бұндай атаумен. Ашатын болсақ та енді басқа атаумен ашатын шығармыз. Бірақ біз жақында өзіміздің бір таныс осы қайырымды жігіттермен осындай қорды енді ашсақ деген ниет бар. Бұл енді
тапса да жана әлеуметтік желіде ақша жинады деген сияқты. Ол енді жай былай жинап жүрміз, бірақ әр қордың өзі бір заңды түрде заң арқылы қағаздары болып, оның бір мөрі болу керек деген сияқты. Сондай бір асыл қасиет деген бір қор ашсақ па деген ниет бар. Соны заңды түрде заңдастырып, сол жаңағы жиналған барлық ақшаны санап, көріп, енді халық қайда көрсететінде ертең ақшамыз қайда кетіп отыр, қайда жұмсалып отыр дегенде осындай нәрсені көрсететінде заңды түрде болашақта бір қор ашу бар. Енді харекет мысалы тек үй беретін болса, біз мына жақтан сол үйдің бір жаңағы жағдай ауыр отбасылар бірден енді көмір сияқты нәрселер болмаса ішіне жиһаз, мүлік деген сияқты азық-түлік алмайтын шығар, сондай нәрсемен көмектессек деген бір ниет бар. Оны біз қазір заңды түрде емес, былай ғана істеп жүрміз. Енді соны заңдастырып, бұйса ашу ойда бар. Бұдан да басқа өз қызығушылықтарыңызды өз аузыңыздан естісек. Мысалы, сіз Инстаграм парақшасында, болмаса басқа да жеке парақшаларыңызда достарыңызбен кітап оқып, ой бөлісу туралы насихаттап жатасыз. Бұның сізге пайдасы қаншалық? Сұраққа жауап бермес бұрын бір, мынандай айта кетейін, кезінде енді бір әр қайсымыз енді бір жиында отырыста көбінесе мақтанады ғой, біздің рудың бір атасы анандай болған, мынадай болған. Кезінде бір енді өзіміздің мақтануға тұрарлық азаматтарымыз көп, жалпы батырларымыз болсын, ақындар, жазушыларымыз болсын, солармен әрдайым мақтан тұтамыз. Ол дұрыс нәрсе, бірақ ертең біз туралы, жалпы біз жайлы біздің немерелеріміз, ұрпақ ертең біз туралы не айтады деген сияқты сұрақты жалпы әр адам өзіне қою керек деп ойлаймын. Сосын сол сұраққа жауап ретінде енді өзі әрекет істеу керек. Адам жалпы қазіргі уақытта бір қоғамға пайдалы болу үшін, елге қызмет ету үшін өзін жан жақты дамыту керек. Ол тек қана өзінің мамандығы емес, өзінің денесі жақсы жұмыс істеу үшін, көңіл күйін болу үшін дене шымыр болу керек әрдайым. Міндетті түрде адам спортпен шұғылдану керек деген сияқты. Өзінің ойынды бір жерге жеткізу үшін, болмаса сөз таластыру үшін, басқа да нәрсе жалпы істеу үшін ақылынды, білімді дамыту керек, кітап оқу керек міндетті түрде. Бізге дейін қаншама ағаларымыз, қаншама мықты білімді азаматтар өзінің қателерін, соны өмірде түйгендерін жазып кеткен. Соларды бізде енді бүкіл ғұмырымызды сол қателікті табу үшін өткізбей, жаңа кітаптан оқып, соны алдын ертерек алсақ өзімізге де жақсы деген сияқты. Кітап міндетті түрде керек, ол әрдайым жас ұрпаққа да, үлкенге де, кімге болсын кітап оқу керек. Шамам жеткенше әр жылдың басында өзіме мақсат қойым. Міне осы 3-жыл болды. Ең бірінші жылы жай көргім, кішігірім мақсат қойып, айына бір кітап оқу деген. Сосын сол жылы 2019 жылы 24 кітап оқыппын. Оған дейін де оқып жүрген, бірақ оған дейін санаған жоқпын негізі. Сосын 2021 жылы 35 кітап оқыппын. Енді осы жылға мен бір 52 кітап деген мақсат қойдым. Әр аптасына бір кітаптан оқу деген сияқты. Сол енді көреміз, осы жылда жетеміз бе деген сияқты. Және оқыған нәрсемді міндетті түрде әлеуметтік желіге салып бөлісіп отырам. Өткен мен мұғалім ретінде енді өзім оқушыларым бар, олар әрдайым көріп отырады. Кейбір арасында салмай кетсем, аға что-то салмай кеттіңіз ғой деген сияқты, кітап оқуды қойдыңыз ба деген сияқты қарап бақылап отырады. Әрдайым соларға, болмаса басқа адамдарға шамам жеткенше бір үлгі болуға тырысамыз деген. Сіз Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетінің түлегі ретінде өзіңіз түлеп ұшқан сазды педагогикалық кафедрасының студенттерімен қарым қатынас жасайсыз ба? Yeah, енді әрине өзіміздің енді алтын ұямыз, жаңағы университетімізге келіп тұрамыз. Өзіміздің енді түйген білгендерімізді жаңағы домбыраға байланысты, күйге байланысты алған нәрселерімізді, жаңа нәрселерімізді бөлісуге тырысамыз. Жақындағанда мысалы біздің 4-ші курс түлектері емтихан тапсырған болатын домбырадан, соларға 2 айдай өзім барып көмектесіп жаңағы күйлерін дұрыстап үйретіп деген сияқты нәрселер, қателерін айтып түзеп соларға бір бағыт бағдар беріп көмектескен жайымыз бар. Болашақта да бұл нәрсені енді бір жолда қалдырмай әр жыл сайын өзіміздің енді студенттерге үйретіп айтып деген сияқты түйінімізді
жалғастырамыз деген ойдамын. Жақсы, бізбен болған сұхбатыңызға рахмет. Әр ісіңіздің игілігін көріңіз деген тілекпен елімізде осындай ұлттық өнерді оқытып, игі бастамаларды басы қасында жүретін азаматтар көп болсын деген тілекпен сұхбатымызды аяқтаймыз. Осымен біздің бағдарлама өз мәресіне жетті. Бағдарламаның электрондық нұсқасын университетіміздің сайтынан немесе әлеуметтік желілерден көре аласыздар. Келесі кездескенше, сау, саламатта болыңыздар.